Солтүстік қазақстандық фермерлер карантин кезінде бел жазбай еңбек етіп жатыр. Көптің арасында Тайынша ауданына қарасты Келлеровка селосында тұратын Хамитовтар жанұясы да бар. Бұл отбасы 2017 жылы кооператив құрыпты. Қазір елді мекендегі ондаған үйден сүт сатып алады. Бір литр ақтың құны 100 теңге. Бірлестік өкілдерінің сөзінше тәулігіне 4 тонна жуық өнім жиналады екен. Кейін оны іргедегі Ақмола облысына апарып, Milk Project кәсіпорнына өткізеді. Мұндай бизнесті жерлестеріміз ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры акционерлік қоғамының көмегімен бастады. Мемлекеттен берілген жеңілдетілген несиеге іскер жандар сүт таситын көлік, салқындатқыш танкер мен басқа да құрал жабдық алған. Індет Келлеровка селосын айналып өтпет, вирус белгісі анықталып елді мекен карантинге жабылды. Сол кезде қиындықтарға тап болдық. Бірақ біз істі тоқтатпауға тырыстық. Қиын шақта жұмыс істеуімізге Тайынша аудандық жедел әрекет ету штабы көп көмектесті. Ондағы мамандарға алғыс айтам. Дертті жеңіп, қайта қалыпты режимде еңбек ететінімізге сенімдімін.